Каспелькен тал азаматтарды қолдауға арналған тың бастама. Өңірде атамекен Қызылорда микроқаржы ұйым ашылды. Аталмыш ұйым бастау бизнес жобасы бойынша оқып, сертификатқа ие болған азаматтарды тиімді несиелендірумен айналысатын болады. Бүгінде кәсіпкерлікке бағдарланған жастар жетерлік, дегенмен жаңаша жобасын тез арада бастап кетейін десе, бар мәселе қаржыға кеп тіреледі. Айталық облыс бойынша 2017-2020 жылдар аралығында бастау бизнес жобасы аясында 9000-ға жуық адам арнайы оқу курсына өткен. Солардың тек 39% ғана қаржыландырылыпты. Ал қалған азаматтар өздері қарекет жасаған. Жаңа жоба осы олқылықтың орнын толтыруға бағытталған. Басты бағдар шағын кәсіпкерлікті жүйелі түрде дамыту. Аталмыш қаржы ұйымы кез келген жобаға 6%-бен несие берет, және кепіл мүлкі ауылдық жерден де жарамды. Бір сөзбен айтқанда, кәсіпкерлікке ынталы азаматтарға оңтайлы бастама. Несие беру тәртібі міндетті түрде бастау бизнес жобасын оқып бітірген түлектер болу керек. Және де тағы да қоятын талаптар бар. Ауылдық жерлерге 2500 айлық есептік көрсеткіш есебінде болу керек беріледі. Қалалық жерде 6500 есептік көрсеткіш көлемінде несие беріледі. Несие барлық кәсіптің түрімен айналысамын дегендерге беріледі, деп алып сатарлыққа, жаңағы үй сатып алуға және басқа банктегі несиелерді жабуға берілмейді. Кепілге барлық кепілдердің түрі жарайды. Ауылдық жерде, қалалық жерде, басқа облыс орталығында, басқа облыстарда болса да болады.